Бәке, брат, қалайсың? Жақсы, жақсы, аман есен. Қайдасың, не істеп жатсың? А, ауылдасың ба? Жай хал жағдайын білейін дегенмін ғой. Все, брат, связьдамыз ғой, хабарласамыз, аха. Давай. Ә, кімге звондаймын мен, а? А, Сәкенге звондаймын. Мына тесік аяқ киім неғып ұстап жүрмін мен, а? Иә, иә, киім. Сорлы қытайлар. Адам зәресін ұшырды ғой. Хотя бы ойыншық нормальный шығармай ма екен? Тұрып келем таңменен, сиыр, жылқы, малменен. Бүгін тағы шүкір, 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 шүкір. Керемет көрініспен басталады жұмыспенен ауыл таңы. Жүгір, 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 жүгір. Аңсатқан жанды ағарман, жас болып батқан жанарда сәбидің бәрі бақытты болу. Не істеп жатсың? Манты істеп жатырмын. Сен осы сұрақ қоятын кезде қарамайсың ғой не істеп жатқанын. Просто мен жан жақты болғасын сұрап жатқанмын ғой, тағы не істеп жатыр екен. Е, былай тұршы, қазір ғана жудым ғой, майыстырасың. Тиіспеші бар. Кешір, ертең менде туған күнский вечер. Қой, ей, туған күнің ба не ертең? Жан, білесің ба, сен өткен жылы менен сұрап едің ғой, туған күніңе не қалайсың деп. Иә. Мен шештім ғой не қалайтынымды. Не қалайтын болдың? Анау ше, ана аяқпен басқан кезде ше, 2 секундта жүзі көрсетеді ғой. Білесің ба? Сонда алып берші. Ой, Елеке, е, мен сен қарапайымдылығыңа таң қаламын ше. Ой, 2 секундта 100-ге баратын бесігілер көп қой. Әперемін болды, құдай қаласа. Ең қымбатын әперемін, уайымдама. Қумашы, жан, қақтағы вице. Мен саған машинаны айтып тұрмын ғой. Ойбай, ой. Арманыңа сындым. Базар жоқ екен арманың. Алып берейін, мақұл. Мен бірақ кішкене жетпей тұр енді. Қанша жетпейді, айтшы, мен ағамнан алып қосып беремін. Қазір қалтамда 27 мың теңге тұр енді. Бір где-то 4 миллион теңге жетпей тұр ғой. Қумашы, жан. Вот ренжідім мен саған. Басын тістемей ма Кеттім сен? мен. Жындысың ба? Не болса Елеке, Елеке дейсің бе? Мұны отырсың ғой сен, бар ғой. Е, кететін болсаң, кетші айналайын тез тез. Қуады осы. Бес баланың анасы, әлі ақылы кірмеген. Кім айтады бесінші балаға аяғым ауыр деп? Не істейсің тезірек? Бес баланың анасы, әлі ақылы кірмеген. Ё-моё, не ұмыттым десем. Адресті справка алып ұмытып кеттім. Теңге болса қалтаңда, талтаңда, талтаңда. Маған как обычно қазір. Только тез тез, иә. Ассалаумағалейкум, бәке. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы, Аллаға шүкір. Справка несудимости? Болды, дайын уже. Хорошо? Қазір жарты сағатта апарып тастаймын бұйырса. Жұмысқа шығамын қазір уже. Аха, жақсы. Бір тамақ ішкізіп еді ғой. О! Мармаристің тамағы ай деген. Бас, бас. Жақсы, рахмет, аха. Алло. Мхм. Я дайын. Иә, қазір әйелімнің Каспи кодын жіберемін, соған жібере салыңыз. Хорошо. Өзіңіз алып кетесіз ғой енді, иә? Жақсы. Бір тамақ ішкізіп еді ғой бір. Алло. Да? Иә. Адресін справка алып жібересіз, алып келесіз, потом үш төрт сурет, потом военный билеттің копиясы. Сразу дайындап беремін. Аха, жақсы. Е, сауын қалай, досым, қалай жағдай? Жақсы, Аллаға шүкір, өзің. Тез тез айтшы, уақыт жоқ, жұмыста отырмын. Е, өйстіп кісі болып қаласыңдар енді. Енді білесің ғой. Е, айтпақшы, маған Сағынғали не керек еді? Адресный справка. Болды, досым, дайын тұр ғой. Сен бүйт, қазір удостоверение, этот, суретке түсіріп жібере салшы маған WhatsApp'та. Болды, болды. Хорошо. Сосын этот балансқа бір 2000 салып жібересің ғой. Болды, ей, өйстпесең Сағынғали боласың бе сен, а? Болды, болды. А, не ғой, айтпақшы, Сағынғали, ана Ау, аха. ертең кешке ана Эляның туған күні болады еді. Соған шақырып жатырмыз. Болды, досым, обязательно барып тұруым. Е, сосын ана адресный справканы ұмытып кетпе. Сен онда бүйтейік, кім, Асеке, мына нені ше, адресный справкамен апара салайық, қадір келетінде сен 2000-ді маған салмай ақ қой, жарай ма? Ай, бәрекелді. Не деген жомарт жансың, ей, Сағынғали. Боп, жақсы, ертең күтемін. Давай, аха, жақсы. Теңге болса қалтаңда, талтаңда, талтаңда. Больница 400 бола ма? Отыр, отыр. Уағалейкум. Ремень тағып алайық ба? Брат, бер. Артқа берем, артқа бер. Давай, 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 давай. Сен ақылдысың, ақылдысың, тал бойында талмаған ақыл күшің. Ерке мінез, есен сау жатырмысың, жатыр. Сен көзің ақ кеткен ба, не? Бля! Қайда қарап тұрсың, не? Кешіріңізші аға, байқамай. Көзіңе кішкене жан жағыңа қара ана. Жасайсың енді осыны өзің, білдің ба? Жоқ, кешіріңізші аға, байқамай қалдым аға. Қайда кешір сен? Теңге болса қалтаңда, талтаңда, талтаңда. Е, бауырым, антисептик дұрыс қолданбағансың ау деймін, ә? Түсінбедім. Ама антисептикті негізі ішпейді ғой, қолға жағады ғой деген ғой. А, солай ма? Е, бауырым, че-то настроениең жоқ қой, а? Балам ауырып, больницаға түсіп қалып еді жаңа. Соған жедел жәрдемде кеш келді. Аздап ұрттап алған бар еді. Настроение жоқ соған. А, мына жалпы проблемаңның шешімі осы балаңның емі осы арақпен шешіледі деп тұрсың ба? Ай, бауырым, осы неге Алладан сұрамайсың? Құдайдан сұрасаң, береді ғой. Енді просто Алла сені сынап, әдейі сынақ жіберіп отыр. Сен сынаққа төзбей, нәпсіңе ерік беріп ішіп отырсың. Бұлай болмайды, бауырым. Алладан сұрау керек. Алладан сұрасаң, береді, бауырым. Міне, бауырым, больницаға да келдік. Е, рахмет, бауырым. Блин. Ой, керек емес, бауырым, бізге ақша. Өзіңе керек болатын сияқты ғой. Бір кішкене болсын, балаңа көмек болсын менен. Рахмет, бауырым, онда. Болды, Алла жақсы. разы болсын саған. Айтқан сөздерің бәрі дұрыс. Рахмет саған. Жақсы. Я, біреуге көмектесіп жақсы болып қалдым мен. Ютубтан көрген видеоларында пайдасы тиеді екен ғой, я. Үйге барып Омар Жәлелдің видеоларын тағы көрмесем. Магаз келемін ма? Болды, болды, қазір. Ой, Ермек, привет. Как дела? Привет, норм, сам как? Отлично. А, чё ты такой грустный сегодня? Да вот, один машина задница, другой машина задница, трс. Бампер нет, и мои деньги тоже нет. Бедненький. А может, тебе чем-то помочь? Деньгами или морально? Вы чё? Жігіт басымнан қыздан көмек сұрап жүрмейді. Что ты сказал, Ермек? Ой, ничего, просто будь всегда такой. Красавица. И работу не меняй, пока я администратор Волганский. Ну ладно, если понадоблюсь, обращайся. Ну пока. Теңге болса қалтаңда, талтаңда да талтаңда. Беріңіз, тәте, мен көмектесейін. Ой, рахмет, балам, көп рахмет, өркенің өссін, балам. Қазір ғана мына жанымнан тура сен сияқты жеті сегіз бала өтті, бірақ алай біреуі көмектесейін деген жоқ. Ой, тәте, бұрын жоқшылық кезде бір бірімізге мейірімді едік қой. Қазір адамдардың Иә, дұрыс санасын айтасың, рахмет. Ақша, билік байлап тастаған ғой. Иә, дұрыс айтасың. Мынанша жасыңызда мынандай салмақ көтеріп жүрсіз, беліңіз ауырмай ма? Үйде келін, бала деген жоқ па? Ей, балам ау, бар ғой, құдайға шүкір, екі қызым бар, бір ұлым бар. Екі қызым бой жетті, тұрмысқа шықты, құтты орнына қонды. Қазір екеуі де шетелде. Бір ұлым бар, былтыр үйлендірдім. Былтыр үйлендіргеннен кейін келініміз бөлек тұрамыз деп, сонымен бөлек шығып кетті. Баяғы ата баба айтқан ғой, бала бер, бала берсең, сана бер деген. Осындай заман болды, балам. Кешіріңіз, тәте, білмей Ал қалдым. енді мен де, міне, жақын қалып үйіме кеп қалдым. А, Көп рахмет, өркенің өссін, үлкен азамат бол, ауырма. Әумин. Денің сау болсын, жаным. Әумин, рахмет. Рахмет көп көп, сау бол. Сау болыңыз, тәте. Алло, ау, мына машинадан өт, мына будкаға қара, будкаға. Көрдің ба? Кел, кел, осында келсей. Мә, оңбаған. Мен ұмытқан жоқпын ешқайсысын. Қазір осыны көрсететін кез келген сияқты өзіңе. Бля! А ну нахуй! Каждому, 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 каждому. Каждому свое, руки не суем. Делим бабки, рулим тапки плавно на район. Каждому свое, верный на подъем. Полный до краев, Близки фла, фла, знай. Не залазь сюда, я знаю по себе.